Ассаламу алейкум, мухтарам милләттәшләр, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Татарстанда һәм республикабыздан читтә яшәүче халкыбызның тормышына кагылышлы кайбер вакыйгаларны яктыртуыбызны дәвам итәбез. Студияда мин Инсаф Абдулла. Бүгенге программада халкыбызның аксакалы Рабит Батулла юбилее уңайыннан котлаулар кабул итә. Туган көн дигәнгә исем китми. Яңа жылға менем исем китми. 1 майға менем исем китми, 8 мартқа менем исем китми. Ниндейдер бір ясалмалық бар, сыман тыйла мен айлы. Тарихын білмеген халықның келешегі йоқ. Милләттәшләребез тарихыбызны барлай. Вақытында біз әйткенше біз зур томлы стратегический китаптар яздық, ләкин біз ұнуттық ауылны. Біздің бетінгіз ауылда ята, мәне 1552 жылдардан соң татарның тарихы ауылда сақланды. Туқай клубында Татарстанның атқазанған сәнғат шіліптісі режиссер Ахтан Зарипов китапларын тәғдім ете. Кішінің таланты оның қызметіне бәйлі. Біз қызмет білен үскен кішілер, барымызды да кімдігіне қарасаң да, мәне қазір... Майами шәһәрінде Сабан той. Бүгін жүр жүзінде ең бірінші Флорида Сабан тойына бік жүрәкіне келгенгіз. Халқыбыздың ақсақалы Рабит Батулла бұл күндердә көп санлы құтлаулар қабул итә. Көрнекле язушы, жәмәғәт шілкілісі, татар фильмнары һәм телевидениеда көп санлы тапшырулар авторы һәм алып барушысы, ғәжәйеп киң құлашлы ижад иесі Рабит әфәндегә 80 яш тулды. Республикабызның төрле районнарында аңа бағышланған шаралар старт алды. Бүгін біздің шәхесләр сәхифәсендә Рабит абый Батулла. Туған күн дегенгә исем китми. Яңа жылға менем исем китми. 1 майға менем исем китми. 8 мартқа менем исем китми. Ни ішіндір ұмай аңысын әйті алмайым. Шынки, ниндейдер бір ясалмалық бар. Сыман тыйла мен айлы. Мені бүгін күнні телефон қызып әтті құтлылар еме, ардыры бітірділер еме. Құтламасалар да шеттім болар еді. Ләкен еме, мәселен, мен Ашып қараған енді өзімнің язғанларыны бүтінсіз жә ол 1 ғинуар, жә 8 март, мен үшілеп отырам еке. Нәқ туған күнінде Рабит әфендіні оршаға шақырдылар. Қырлай ауылының Донлықлы Тоқай музейінде оңа бағышланған бик матур шара ауызды. Рабит Мұхлис ұлы Батулла 1938 жылының 26 мартында Татарстанның Зей районы Түбен Ұлыжы ауылында туған. Мәскәүдәге Шепкин исемендәге театр училищесын тәмамлый. 2 ел Татар дәүләт академия театрында актер булып эшләй. Шул ук вакытта режиссерлык эше белән дә шөгыльләнә. Аннан укыта, фильмнар төшерә, китаплар чыгара, телевизиядә тапшырулар алып бара. Гомумән, үзенең 80 яшенә ул гаҗәеп зур тәҗрибә туплаган шәхес. Аның турында сәгатьләр буе сөйләргә булыр иде. Әмма бүген без күбрәк аның үз фикерләрен ишеттерергә булдык. Тел мәсьәләсе. Телне гаиләгенә коткара хәзер. Гаиләдә татарча сөйләшкәндә генә телне сөйләм телен коткарып калып була. Әнисе белән без бу мәсьәләдә тәңгел. Без бер кашан да алар белән русча сөйләшмәдек. Алар урысча мәктәбен бетерде, татарча уйлыйлар, татарча укыйлар, татарча сөйләшәләр. Менә сезгә үрнәк. Төшеп калдыкмысың? Татар тілі білген кіші ол бүтін тіліні біле ала. Нік жолғышалар, ата-аналар, мен ойлай алмайым, аңлай алмайым ол әйбірлерді. Менің үшін жан ашысы олайым. Татар тілі бітмес. Ләкін қиынға тұры келі қазір. Финнер сіз тартты тіліні. Финнерінің тілі жоғыйды. Үліп бара тұрған жаң 17 жылда айрылып шықтылар да алар. Ең бірінші болып, еме алар еме әмір берділер тіліні шештірдіра. Швед тілі, алман тілі, неміс тілі, рус тілілері білен швед тілі үліп біткен еді. Президент шыңдан сұң еме, аларын президенті, бірінші президенті әмір шығарды тіліні шештірдіңіз деп. Хәм бүгінгі күнде Европа тілілерінде ең саф тілілерінің бірсі фин тілі.
өлген, өліп барған тіліні тірілттілер. Түріклер жолы қалда шестар, французлар шестартты тілі. Шетелден кірген сөздеріні қолғанған документ келіп кірса, штраф салалар. Хатан үшін штраф түлі. Кино тұрында. Татар киносына кино жетмей. Бары тек. Тегіні недір жуары, абройлы фестивальдерде қатнашырға фильміміз жоқ. Уақытыя фестивальдерде қатнашамыз біз. Қайбір піштек кіне орыннар далғаны ез. Лекен олайғына кино ясап болмай. Кино 1926 жылда татар киносы болған, біреуде де болмағанда. Қазақ, қырғыз, башқырт, түрікменнерде кино деген әбені қақ әрфеде болмағанда 3-4 фильм түшіргеннер татарлар қатнашында. Ну, хүкімет кіне де жетшіп етмей, байлар шәрге дейір. Әлік байлар берген зәкят. 40 сум ақшаның бір тәңкесін бергеннер татар халқының ихтияжларына бергеннер. Ол 40 тәңке, бірден бір тәңке ол бет, түкірік күні. 300 миллионсыз фильм түшіріп болмай. Бар, тұрған фильмлер де бар әлбәтті. Оның біленгіне құтылып болмай. Міне қазір бір фильм шәсек, бүтін дүнияға шығарсы. Шуннан соң енді татарларда фильм бар деген әбір бола. Балаларына тәрбиелеу хақында. Білмейм, біздің әбилер емі Макаренко білен Сухомлинскінің кім екенін білмегеннер. Ләкін бік матур балалар тәрбиелегеннер. Тәрбиелеу деген әбір бәлкі ол өзі тәрбие түгілдір. Міне қазір Сухомлинский білен емі Макаренко тивінде тәрбиелеп қара, қазір бармай олыш. Японлар 5 жәшке қатлы алтын вазысын түшіріп атқан шырақта да сөз әйтмелер балаларына. Әбіз 1 жәшке түшіп оса, жарабыз қайыш біле. 3 жәшілік баланы. Сонда нені добры кіші келіп шықсын. Бізде проблема болмады екіл алған үшін баласы өгі. Үшіл алған Байболат бағай, Нұрбек бағай. Тегесе бұршылып қайтқан. Ей, олым, хүкімет белгісі бет ол. Үшінде де хүкімет белгісі бет әл ол. Бітті. Өзінің кен қылашылы ішшенлігі тұрында. Башқа кіші ішілі алмаған ішке тұтына едім мен. Ол неден келе тұрғандыр. Мені мен артистлықтан кеттім. Шүнкі ондан мен емі, менім ішімні башқа кішілер ішілі алайды. Тажилар, Шәрәфилер, Исәнғолывалар, емі. Әсәр Шакировлар, Дунаевлар бұшылықны тұтырырға тұршадыр емін. 20 томлы шәхісілер циклы тұрында. 4 сағат сүйледедірім, башар қата бетінде, олылар да бет, 87 яшыларда. Мен 4 сағат тігіні күшіріп отырам, шүнке 2-ші күні мен ұлтамғаны ұнытам. Мұнда яңағын айтылген, мен 4 сағат шыны оққа күшіріп отырам. Мені шолай тұрып, барлыққа келінде қарағыз әлі сіз ана олайында. Кіші оқып тұймай біт ана. Сәйдәшілер тұрында, сибіқатлар тұрында көп материал ол алар. Олар барса да менің қолдан қаламнан көшіп түшкендер мәтнеге, ағызге. Рабит Батулланы ешқына Тұқайға ұқшаталар. Рабит ағы білен Тұқайының ішшенліктері де тәңгел келе. Хамда инаныңына туры сөзді болуы да, Әміне күс қарашы да, мұна көресіз, аның күс қарашы да Тұқай біз білен ұшаш. Бір күт деп атайым, шынки аның негізі бар. Ол тұрмышы, язмышы аша шығып әйтілген сөз ол. Бір күт. Ол бік тұрмышта бік ауырлықлар аша ұзытқан кіші. Хәм аның 80 яшына жетуі, ол өзі бір батырлық, менімше. Хәм Аның бүркіт шүкілік екі қонаты бар, барнас қонатылары. Аның қарашылары да бүркіт күбік қарап тұрышқа. Хәм шоу вақытта құйу батыр жүреклік шоу біздің Рабит абайымыз. Лейсен Вайфина татарлар Қозан Орша. Баш қалабыз Қозанда уақиғалар бек көп. Халқымыз тұрмышына бәйлі болған яңалықларыны яқтыртып барыға тұрышабыз. Бүгін Қазанда 2-ші бүтін Россия татар ауылары һәм түбәкләрдәге татар тарихын өйрәнүчеләр җыены башланып китте. 2 көн дәвамында анда безнең төшерү төркеме дә эшләячәк. Бүген булган очрашулар турында Ләйсәнә Садретдинова җиткерер.
Бүтін Россия татар түбәк тарихын үйренушілер жиыны хәр вақыттағы шәт тіркеу үшілерінден башланып кетті. Білгелейінде 2 күн дәуамында бара тұрған уақиға турында оны ұйыштырушылар сөйлесе дұрысырақ болар. Тіркеуден соң біз аларны барысында Қазанның 1000 йылық музейі білен, Қазан милли мәдениет үзәгінде ұзашақ, шул музей білен таныштырашақ біз, һәм біздің бүгін түгәрәк үстел һәм сессия. Біз мына инде бірнеше жыл рәттен жиыннар форматын уздырдық. Біз өзіміздің Татарстан Республикасының бірдем архив идарасына, Шахабдин Мәржани есімдегі тарих институтына, Россия ислам институтына, татар энциклопедиясы һәм түбәкләрне үйрәнү институтына, тел, әдәбият, сәнгать институтына, Татарстан Республикасының фәннәр академиясына мөрәҗәгать итеп уртак бер мәйданчык булдырдық. Димәк, менә бу шушы эшчәнлек берләштерү. Вақытында біз әйткенше біз зур томлы стратегический китаптар яздық, ләкин біз ұнұттық ауылыны. Біздің бетінгіз ауылда ята, мәне 1552 жылдардан соң татарының тарихы ауылда сақланды. Әйтіңіз әлі рәхімеді, сіз нәрсе білен шығылданасыз, не үшін сіз мұнда? Мен бұл форумға бірінші қатар келдім. Мен туылдым Сібір ауылында Юртора, Умар ауыл атала. Тарих чинде 15-нче асырдан без коренной анда сибир татарлары, чат татарлары, чатский татарлар. Без күтәрәбез Новосибирскида өлкәсендә татарларның авылларын, безнең тарихче исторический ул авыллар. Ну Аллага шөкер булып чыга. Мин үзем Арша шәһәрендә яшәймәймә. Арша түбәге тарихы белән, аның кешеләре, шәхесләре тарихы белән кызыксынам. Түбәк тарихы бит инде ул теге аерым татар халкы тарихының бер өлеше булып тора һәм инде әлбәттә менә шушы башка төбәкләрнең тарихы язылган очракта гына без үзебезнең татар халкы тарихын Россия Федерациясе һәм дөнья масштабында киң күләмдә күзаллыйбыз. Иң әүвәле төбәкләр тарихы булырга тиеш. Әжиын үшінә келсәк, бүгін Россия төбәкләрендәге татар ауыллары тарихына һәм Татарстан Республикасы архивчыларына багышланган китаплар күргәзмәсе белән танышалар. Шулай ук мәдәни мирасны, татар төбәк тарихын барлауда һәм өйрәнүдә галимнәрнең, тарихчыларның җәмәгать эшлеклеләренең роле дигән темага түгәрәк өстәл, татар бистәләрен саклап калу һәм үстерү дигән темага сессия каралган. Милләттәшләребез үзләрен борчыган кайбер мәсьәләләргә дә тукталып алды, сөенечләрен дә җиткерделәр. Соңгы елларда күп кенә яңа проблемалар алга чыга. Һәм инде бүгенге вазгыят, дәрсен әйткәндә, бөтен Россия буенча татар авылларының файдасына түгел. Мәсәлән, безнең кистемалы перспектива алабы, һәм инде күп кенә материнский капиталга күбесе йортлар алып киләләр. Бу бит әле мәктәпнең дә киләчәген шигасына куя, татар теле укыту калыр микән дип. Һәм икенче мәсьәлә, иң куркынычы мәсьәлә, бүгенге дәүләтебезнең законнары жер турында законнары шундый катлаулы ясалган, ул халкына жер алып, яш гаиләләргә йорт салу бик кыен хәзер. Ул жерне алу өчен конкурс игълан итәләр, кемнең акчасы күбрәк, шулар йорт салырга жерләр сатып алалар. Һәм шулай әкертен-әкертен жерле халык үзенең гасырлар буе кулланган жерләреннән кулак кагып кала. Киләчәге турында күбрәк кайгырабыз. Бүгенгесә әле теге ул хәтле куркыныч түгел. Без узган елны җәй көне кистемдә Касимовлар җыены үткәрдек. Бу инде безнең күптәнге хыялыбыз иде. Татарстанның мәдәният министрлыгының грантын оттык аллага шөкер һәм шулар ярдәмендә җыенны да үткәрдек. Әйтәк сүзебезне дә әйттек, халыкны да күтәрә алдык. 800-дән артык халык җыелды кеше елда. Һәм инде менә шул акчага китап та чыгарып. 4 апрель көнне жиынның пленар утырышы узачак. Бу көнне төбәк тарихын өйрәнү буенча хезмәтләргә фәнни методик тәкъдимнәр һәм төбәк тарихын өйрәнү буенча хезмәтләр язганда бердәм архив системасының фәнни белешмә мөмкинлекләрен файдалану дип исемләнгән методик семинарлар оештырыла. Быел 2 мәртәбә Туган җир журналы чыгып килә. Ул төбәк тарихын өйрәнүчеләр журналы. Шахты гына менә без күзәтү ясадык. Безнең журналлар күбрәк фәнни гамәли статусы булган тарихчылар язала иде. Ә хәзер бу айрым айсының номеры белән теркәлгән, анда шушы татарлар яшәгән төбәкләрдән тарихчылар, хәвәскәрләр дә, үзешәннәр дә, профессионал галимнәр дә шушы журналга үзләренең басмаларын, материалларын, хезмәтләрен бастыра алалар. Килгән кунаклар өчен мәдәни программа да каралган. Ләйсән Асадретдинова, Татарлар, Казан.
Татарстан Язучылар Бірлігінің Туқай клубында Татарстан Республикасының от қазанған сәнғатшіліклісі. Режиссер Әқтәм Зариповның «Шырсыз шырыбыз» физиологиясынан һәм «Үміт болсын юлдашын» китапларын оқушыларға тәқдим ету кешесі ұзды. Халқыбыздың көрнекті шәхістері қатнашындағы кеше түрлі уақиға естеліктері, инструменталь музыка, документаль һәм нәфис фильмлардан үзіктілер білен өріліп барды. Татарстан телевидениесінің танылған режиссері әдіп Әқтәм аға Зарипов білен ұшырашуыны біз де иқтибарсыз қалдырмадық. Ұшырашу мезгілләрі келесі видео жазмада. Режиссер қызметі штучный. Олар компановщиклар. Компанова етуізе де ұсталық керек. Әйтік жүкні әйбәт етіп түйемесен, құйла, күлте түшіп бара, пісен құйылып бара, салам түшіп қалып бара. Оғашта шылай оқ. Шуңа көре, компановайт етуге де ұсталық керек. Әқтәм Зариповның ижет кешесі Яңа ғасыр телеканалындағы «Отандашылар» циклынан режиссер турындағы фильм білен башланып кетті. Томашашы 25 минут дәвам еткен документаль фильмні бір тында қорады. Әқтәм абай салы да, дүнияны көрген де, дүнияның ашысын да, түшесін де, шонысын да әйтіре керек. Екі қасыр яшы біз бетінде. Ол соғыш танысынғы елларыны да, бүгінгі секүнні де, әбет, социализм шырында, ол барысында біліп, әм бік қаты рөш әйтіп әйтсәк, зор багаж білен язылан әйбірім. Ә, анды әйбір оқушысын таба. Оның хәр шымлесі, хәр әйттір сөзде ойландыра тұрған, жыннап та хикеялей тұрған, қалыққа барып, жете тұрған, біне жұшымдай жазылған. Бүгін Әқтәм абай тамашашылар қызурына «Шырсыз шырыбыз» физиологиясынан хәм «Үміт болсын юлдашын» деп есімленген екі китап тәғдім етті. Шырсыз шыр, тұтырықсыз шыр деген сөз, тұтырықсыз. Оның нәрсе екенін аңламаслық. Біздің бетінде Россияда я реформа, я революция. Бұталышылар болып қына тұрды. Физиология ол тұрмышының, яшайшының формасы деп айтым бір ауышы деп айтым мі. Шуңа көре мен шулай деп атадым. Мұнда үшін ке менің бұл китапта жазушылар, артистлар, яшау, музыка біл, бойынша мәкәлелер, театр бойынша мәкәлелер, қысқасы физиология. «Үміт болсын юлдашын» китабында ісі Әқтәм абай қойған фильмлерінің сценарийлары білен бір рәттен яңалары да орын алған. Еш режиссерларға фильм түшіруге тілеушілер үшін міне деген тупланма. Өткенлеріні ұнытмайша, келешекке үміт білен қорарға үндей көрінікті шәхіс. Рәхәтсіз ұзған күнім болмағандыр. Мен ойлайым, репетиция өзі бір рәхәт, жазып отыру өзі бір рәхәт, артистлар білен ұшылау өзі бір рәхәт, фильм көрсеткеннен соң тамашашы білен ұшырашу өзі бір рәхәт әйбет. Мен ғұмірім рәхәтлік білен ұзды деп айтыр едім. Еш те ғазаплы күннәріні міне қарап нетесі келмек. Намус, Хажи Фенди Илене, Жимбакын Кишбилен, Тошқыннар, Әқтәм Зарипов Қырықлап, әсер спектакліні телевизор экранларына көшірген шахыз. Әқтәм абай бұл қатлаулы үшке біріншілерден болып олына. Декорациялар, актерлар сайлау, олар білен үш ету, сценарий, режиссура, телевидение архивларында ол қолдырған мирас әхәмиетлі орын алып тұра. Мына телевидение дегенде ең бірінші Әқтәм абай көз алдына келе. Не үшін дегенде біз аны бик яратамыз, бүтіні бізде бірге ішілген кісілер. Хәтті біз аның бір бөлмеде отырдық бейді. Ол келіп кірсе, ішігі ашып, барымызда жанланып кетеміз. Ол өзі бір театр еді ол, Әқтәм абай. Әқтәм абай өлен мені бек зақ ішілерге тұрып келді. Ләкен, ең башта шонсын айтым әлі, Әқтәм абай келгенде, менің де телевинде ішілейдіргем, хәм шоқты ішілеген етімейді. Мені ол келгештінен Әқтәм абайға режиссер жәрдемшісі деп көшіріп қойдылар. Міне шуынан беріліп, біз аңғыра ұзақ жылдар ішіледік. Біз хәтті бірге ішілемеген шырақта да ғұмір бойына дос болдық. Шынки, мен Әқтәм абайыны ең бірінші яратам дұрыс сөзді, хоқ сөзді болғаны үшін. Ол бик тәләпшен, һәм шул уақытта қышқырып ішілемей тұрған режиссер. Ол сен аминә былай кескін ғана айтып әйтә,
талап итүү шуланың, һәм инде аның менә шу кискен әйтүеннән ниндидер бер энергия керә, шул энергия трансформироваться иттереп, образны үзеннән үзе экранга бирегә менә шулай иттереп, тәргиш бирә торган иде. Кишәдә Әхтәм Зариповның курсташлары, донлыклы шепкинчылар да катнашты. Камал театрының күренекле артистлары яшьлек хатирәләрен барлады. Әхтәм ул менә дигән артист иде. Үзе инәт кенә театрдан китеп барды. Ни өчендер режиссерга, телевидениегә. Ул күрәсең тәнда лидерлык бар. Теге кемгәдер буйсынып кына роль көтеп, ятасы килмәгәндер. Үзе рольләр биреп, үзе эш алып яши торган менә шундый лидер кеше ул. Кешенең таланты аның хезмәтенә бәйле. Без хезмәт белән үскән кешеләр. Барыбызны да, кемне генә карасаң да, менә хәзер шул безнең Шипкинсе дип атал. Шипкинсе дигән сүзне мин яратып бетермим үзем. Без инде хәзер шуңа күнеккән булсак та, без татар артистлары. Әхтәм Зарипов халкыбызга тугры хезмәт итә торган, иҗаты белән әдәби мәдәни тормышына зур өлеш керткән шәхес. Роза Дятулина, татарлар, Казан. Американың Майами шәһәрендә 2018 елның беренче сабан туйы узды. Байтак штатлардан милләттәшләребез җыелып күңел ачтылар анда. Бәйрәмдә Татарстан Республикасыннан кунаклар һәм сәнгать әһелләре катнашты. Әлеге күркәм вакыйга хакында безгә Америка Кушма штатларында гомер итүче милләттәшләребез видео язма әзерләп җибәрделәр. Рәхим итеп карагыз. Сабантуй Пати in USA, ягни татарша әйткәндә, Америкада узучы Сабантуй бәйрәменә бер-берсе белән очрашуга сусаган 100-дән артык милләттәшебез җыелды. Флорида, Бостон, Чикаго, Нью-Йорк, Орландо, Питтсбург, Төньяк Каролина һәм башка яклардан килгән татарлар бу көнне рәхәтләнеп күңел ачты. Әлеге Сабантуйны оештыручылар Екатеринбургтан 11 ел элек Америкага күченгән Ирвена Херман һәм аның ире Крис Херман. Мы просто решили попробовать Итарья и Эльмира Хакимзяна. Мистер Тамада Америка, Мунда Кинген, и помог Пизге организовать. И он, конечно, помог Пизге еще компании. Мы решим, жилышим, бейрем. Барым за бирге келес, ашырашу урыны, урлашу урыны. Хэм алы урыны инде, жи шахарларда болгарды. Шеки болгарды, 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 болгарды. Шумардан гайры бізді сабақыларға, американдарларға келе, башка милетлерге келе, оларға бек қызы құлаба қапырды, оларға келе. Шыннан да Сабантуй бар милләтләрне берләштерүче бәйрәм. Ирвенаның ире Крис америкалы булса да, татар бәйрәмен хуплый, оештырырга ярдәм итә. Starting last year I was able to help contribute to make the day a special day by providing sound equipment and it was just nice to be a part of the last year. This year it's really great and really special to be able to come back and meet and see so many of the people that I met last year for the first time. So Сабантуй is very important to me, very special to me, not only because represents a significant celebration of the culture of my wife, but it will be the foundation of many parts of the upbringing that we give to our daughter and share with our family many years to come. So very special to be a part of this for the second year in a row. Чит илләрдә яшәүче татарларның Сабантуй бәйрәменә Татарстаннан сәнгать әһелләре дә килә. Алар тарихи ватан белән тоташтыручы күпер булып тора. Без инде үз Татарстанга килеп, үзебезнең чиратыбызда җырларыбызны шушы һәр бер милләттәшебезгә җиткерергә, алар инде безнең белән рәхәтләнеп кушып җырлап утырдылар. Әлбәттә күңелле, әлбәттә менә шушы горурлык хисе ул арткандан барса, миңа калса, менә шушы хисләрне, горурлык хисен түкми-шәшми киләсе буынга җиткерү ул безнең иң төп бурычыбыз һәм төп миссиябыз. Миңа калса, Майамидагы һәм гомумән Америкада яшәгән татарларыбыз, милләттәшләребез, алар шушы бурычны үтәп баралар. Бик яхшы. Җыр моң һәм күңелле биюләребез белән үрелеп барган Сабантуй бәйрәме ярышларсыз да үтми. Аларда олысы да, кешесе дә катнаша.
Майамидағы Сабантуйға ашсу ұстасы Резида Хусайынова да шақырулы еді. Ол милетташтары бізге милли ризықларыны пішіру бойынша ұсталық дәрісі өткерді. Америка Кушма штатларында яшәүче татарларның планнары да зурдан. Қойдағына ешесе де тотар халқы бірдемлігін тілін һәм мәдәниетін юғалтмай, ә иң мұхимы бір-бірсіне рәхмәтле олар. Бүгін жүр езінде иң бірінші Флорида Сабантуйына бик зүрәтіне келгенігіз. Гүлия Садыкова, Шулпан Фатыхова, Булат Фатыхов, Тотарлар, Майами, Америка. Бүгін жеткіресі хабарлары біз шулар еді, құрметлі тамашашылар. Біз сіздің сұрау тәкдімлерігізіне көзді тұтып үшлейбіз. Шын ғұрырлық кішіге күш бере, өлімге де қаршы тұрырлық. Ауырлықларға беріш меше ешек. Сау болыңыз.